қайырлы күн, қала тұрғындары. Мен Ақтұлсай Бағалия орынбасарқызы, Түркістан қалалық емханасында бөлім меңгерушісі болып жұмыс істеймін. Медицина саласында 1 қаңтар 2020 жылдан бастап Қазақстан Республикасында міндетті әлеуметтік медицина сақтандыру жүйесі енгізілді. Осыған байланысты амбулаториялық деңгейде берілетін тегін дәрі-дәрмектерді қалай алу тәртібін түсіндіріп өткім келеді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің нөмірі 666 бұйрығы бойынша тегін дәрілер 2 пакеттен тұрады. Біріншісі тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі, екіншісі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакеті. Ол үшін пациенттер емханаға тіркелген және сақтандырылған болуы тиіс. Жедел түрде ауырып қалған науқастар аймақ дәрігерлеріне келіп, тиісті тексерулерден өтіп, есепке тұруы қажет. Көрсетілім болған жағдайда бұйрыққа сәйкес тегін дәрілер тізімге енгізілген нозология бойынша беріледі. Мысалы атап айтатын болсақ, аллергиялық ринит қазіргі таңда өте көп кездеседі. Ол маусымдық ауру, әсіресе көктем, жаз мезгілдерінде шаң тозаңға ұшырайды. Осындай аурулармен ауыратын науқастар өзінің аймақ дәрігеріне келіп, тиісті тексеру, тиісті мамандардың кеңесін алып, және де осы диагноз нақтыланғаннан кейін барып, аллергиялық ринитке тиісті дәрі лоратадинді ала алады. Ол үшін пациент өзінің аймақ дәрігеріне барып, дәрігердің жазған тегін рецепті алып, жеке куәлігімен бекітілген дәріханадан барып ала алады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.